жерде баста мынандай кесте болған жоқ. Ерғаниятан негізі тарихы Үкаш атамыздың оққа қары болған. Бәдір соғысына Үкаш атамыз 3000 жаяу әскер, 30 сахаба, 3 анамыз барған екен. Сол жерге барып, сол пайғамбарымыздың қасында болып, осы Құранның түсуіне қатысқан, сол арабтармен бірге бүкіл мына соғыстарды атқарған. Сөйтіп жүріп, Үкаш атамыз сол ең алғашқы осы сахабалардың ішіндегі Үкаш атамыз пайғамбарының мөрін сүйген. Пайғамбарымыздың сол батасын, тура жолға батасын алғанда Үкаш атамыз болған. Сол енді ол хадистерде тұр, қалған сол сахабалар сұраған кезде айтқан ғой, бұлар мына Суайра жұлдызының ар жағында болса да, бұл иман келтіретін халық болады деген. Сол Ерғаян атамызды Құранды алып келген, сол Құранның тазасы қазір қазақ жерінде, арабтан қазір біз алып отқан Құранның өзінде де бір әріпі, бір үні жоқ. Әріп барда үні жоқ, соны таба алмай жатыр. Қазір Құранның толық ашылмай жатқандары, араб халқынан да азғындыққа түсіп жатқандардың бәрі сол Құраннан болды. Сол Құранның үні қазір осы Үкаш атамыз, осы Ерғаян сахабалар алып келген осы қазақ жерінде жатыр. Ол қай жерде тығылып жатыр? Бір күні болмаса, бір күні осы ашылады деген хабар келді. Сол Ерғаян деген енді өзің аты емес, бұл жерде мынандай ұзын қып жерленудің өзі мына қанды қадірлеген, қанды баспаған қазақта. Қазір осыны қанды малды сойып, ана босағаға жағып сөйтіп не атын, бостардың бәрі дұрыс емес. Малдың қанның өзін арнаулы орыншап шұңқырып бастырмаған, оны көміп отырған. Қан деген ол киелі. Сол мына соғыстың кезінде мінекей сонан қан шашыраған дейді осындай, сонан кейін сол қан шашыраған жердің бәрін таспен көміп, қазір Үкаш атамызда Ерғаян сахабалығында ұзын қылып жерленген себебі осындадыр. Ерғаян деп атаған себебі біздің мына жүрегімізбен байланысты. Бұл жерге келгендерге жүрекке дем түседі. Кезінде бізге мына шамалы төмендеу болды, биік болды, біз осы жерде аунайтынбыз. Аунаған кезде ана жүректегі жермен жалғанып жүрекке дем түседі. Бұл жерде енді Ерғаян сахабалығының жүректің үш түрлі сызықтық бейнесі бар. Соның бір сызықтық бейнесі осы жерде бізге көрсетілді. Жүрек деген, Ерқоян деген, қоян жүректен қазақта бар ғой. Мына бүкіл жүректің несі қоян арқылы беріледі. Сол Ерғаян сахабы сол мына жүрекпен байланысты. Бұл жерде қазір енді Үкаш сахабымен бірге барған Сахи Садоқас сахабы бар, Қызылордада жатыр. Құттықожа сахабы бар, ол мына Жаңақорғанда жатыр. Осындай өш жерге келген кезде 6 сахаба келеді дейді. Негізі осы Ерғаян атамен бірге осы Құран оқыған кезде 6 сахаба осы Құранға қатысады дейді. Енді ар жағында енді қазір бұның тарихын әрі қарай түбегейлі зерттеу үшін міне қазір сіздердің араларыңыздан ол жалғанатын осындай көріпкелдер, қасиеттілер шығу керек. Өйткені бәріне бірдей, мысалы мен қанша осы зерттеп жүргенмен де маған рұқсат берілмейді, мысалы Ерғаян сахабаны. Ол сендердің араларынан шығады. Біреуге беріледі, тарихын жаздырады, айымен көрсетеді, әрі қарай жетіледі. Біз осы қазір тарихты түзеуіміз керек. Қай атаның кезінде қандай істер атқарды, қандай осындай ерекшеліктері бар, олардың ұрпақтары кім деп. Қазір Ерғаян сахабаның ұрпақтары бар, бірақ солар өздері білмейді кім екен. Сол сияқты Үкаш сахабаның ұрпақтары бар, олар өздері білмейді кім екен. Бұлардың бәрі осындай жасырын қалған, өйткені осындай біз азғындық заманға келеміз. Мына Үкаш сахабаның ұрпағы десе, біз әдетіміз ғой жаңа қожаның, мен бәрі қожамын, қожа ұрымын, мен пайғамбардан тараймын деген сияқты осы аламызды біз бұрмалаймыз. Өйткені Құранда ондай үкім жоқ. Құранда Алла Тағалаға тек қана тақуалар жақындайды деген. Ол сен араб, араб емес деген ұлт болмайды, бұл ұлттық сипат деген болмайды. Кім өзі оның ниетіменен құлшылығын дұрыстап тақуалығын түзейді, сол адам Алланың досы болады, мінекей соған жақындайды. Осыны ол Алланың әділеттілігі. Қазір осының бәрін біз бұзып алғанбыз. Осындай жағдайда қазір осы бұл кісілердің артындағы көп мына сол жіптерінің ұруы қандай ұру екенін бәрі үзілген. Мұны енді тарихын әлі де жазамыз. Бұл жерге енді қазір мен 83 әулие әмбиідің кезінде зерттетіп сұратып жұлдызбен байланысты. Ерғаян сахабаның білмеймін, енді есімде қалған жоқ, бір жұлдызбен байланысты. Әр қайсының өзінің жұлдызы бар. Сол жұлдыздың түсетін күні бар. Соның біз таңбасын, белгісін, паспортын қойдырып шығамыз. Ол үшін бірақ қазақ халқы шамалыда болса, біз мына жөнге көлу керек. Соғыда еуропалықтар келген кезде солардың іздеп жүрген білімі, солардың іздеп жүрген бүкіл ғылымы қазақ жерінде тұрған екен, біз соны дәлелдеуіміз керек. Сондықтан бұның бәрі әлде алда тұрған
істер, бұның бәрі осы сіздерге байланысты. Ол мысалы мына отырған мына азаматтар жоға, мына жастар ертең өседі, ақылдар толады, әйтеуір бекерден бекер емес жас болып осы қызмет жасап жүрген. Бірақ енді тағы бір нәрсе, қазір біз мына жастарымызды мешітке байлап қойдық. Мына намаз оқысаң сен болды, алдың болсаң болды деп бірінші айтқан бір жеңіс, соны жәннатқа барасың. Осының бәрі дұрыс емес. Қазір мына жастар еңбек етіп, мына жер қазып, мал бағып, мына кезде бар пайғамбарымызда қой баққан. Сөйтіп мына ет малын жұмсамайтын болса, біздің жасымызға келген кезде ана қасиетпен келу қиын болады. Ол ана нәрсе көлеңке келеді. Көлеңкенің өзі үшін қазір осы кезде ол кәдімгі терлеп тепшіп күні түн жұмыс істеу керек та. Ол жастардың жұмысы, намазы осы өзі ата-анасын асырау, отанға қызмет істеу, ана ет малын жағу болу керек. Уақыт келеді, қарттан асады, елге қарай жетеді, өзі іздеттіреді, бала шағаң дұрыстайсың, содан кейін өзі Алла тағала сол кезде саған рұқсат береді. Ал енді ізден деген. Осы жағында сіздер ана уағыз айту керек. Әйтпесе біз жастарды қазір сендер болды, мынандай болса жәннатқа кіресің деп біз аздырып жатырмыз. Олар қазір мен осыны өткізіп жатырмын. Мына сияқты жастардың қасиет бар, тегі бар, енді ертең осы қамшы ұстатқан кезде жығылып қалып жатады. Ана қаралықтардан жығылып, себебі оны зерттеп көрсем, ана еттері бос, жас кезінде бейнет істемеген, біз сияқты таң атқаннан күн батқанға дейін мал бағып, пішен өріп ондай жасамаған, қалай болса жеңіл жұмысқа соны үйренбегеннен кейін ертең жасы келгенде қаралықпен күресуге әлсіздік бар, онан тек әлсірейді. Мінекей осыны ескеріңіздер. Ал Алладан медет, пайғамбардың тілінен қолдай беруге нәсіп етіп. Шайтанрәжим, бисмиллахиррахманиррахим. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله لا إله إلا هو الله الحي القيوم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسقين إذا وقب ومن شر الحاسد إذا حسد ومن شر الحاسد إذا حسد الله لا إله إلا هو الله الحي القيوم بسم الله الرحمن الرحيم إن أخطأناك كونسا فصلي ربي كون إن شانك فلم الله الله لين قن الله الله لين خمسة ربنا الوازي سبحان ربي كرم قصد قام ويسن السلام والحمد لله كرم ولم نم سوى القرآن صلوات من قصيد القرآن تنم بلان سوى بروز نراس وجمان عدم تقوى نسوى نجر قلن سين قام فايق مردان شبلر نبي شر جنة تنم قسم خمتا من داسم وزين درن قسم سار جروي تن خاكيات دوت نزل من جلد قسم تلم يوخا حقا قد تن قسم نوخا آخرت تن قسم ورائم سام شاق بزل جن سوى تن ألقن قسم سمع بغن يكن كوركم سوى قسم ذكرلر رن قسم خرش واسم قسم فايد رمان قسم خارن سن دان يال جام Смол бұрын құдын нұқтынан шымырамен еріңған құртынан қарайдан бәл сынау өрсін әзіретін осын сан баптарын ба арсынан шырамын. Әзірет сан құлға жақын әкен сан қызырымы салып күпай сарбай шын ба жаңын қан оң байлық қызан және қазар елі батасы мен дейді өтмен бір жәлі отшы сан осын армалы Құран аятын жауылған берді қан садақаларыңызбен ерғайын бабамыздың оқ ерғайын бабамыздың бұл қайын жұрты аталарын туған түгіс бауырларын жұбайдан ұқтарынан жақын жұрабаттарын ұқырша сақуанын құтты қожа сақын сақи садықса садуақат сақуаларын ұрықтарынан жәйді Мекке жеріне барып Алла жолында соғысқан 30 сахаба, 3000 жайып өскер, 3 анамыздың аруақтарының рұқтарынан, және де біздердің жеті ата өз етіміз, жеті ата қанша жеті нағашы жұрттарымыз рұқтарына бағысқан, ярамыз алу соған, құран нұрымен алған, аруақтарының жандарын, жәннатын, қойындарын, ұйымның арттарын да береке бөлтіршіктерін білмістеген, білмейістеген күн арбақа деп кемшіліктерін кеншім бергі нәсіп етіп, төбелерінен нұр қадамдарынан жаудырып, мінгендерін, бірақ ұстағандарын, алдарын кеп, шалдан кейін суға нәсіп етіп, ярамыз алу қол жайып отқан жамағаттың бүгінгі жасап жатқан қосылық зираттарымызға тілеген дұға тілектерімізді алсын деп, дендерімізге саулық, дерттерімізге шипа бер, жол ашылмай жүргеннің жолына, шапақ ашылмай жүргеннің бағытына, мың бірат қадірлеген жүз бірат әлдерден сақтамай ярамыз алу осы дін жолында, ата жолында ізденгендігі, ұзағы ерқаян сахабамыздың біздерге жолын беруге нәсіп етіп, ярамыз алу осы отырған жамағатқа Сүлеймен пайғамбарымыздың ақ батасын дарынды қылған нәрсе деп. Я Рабымызда біздердің жерлерімізді алқап тұрып, алқаптарымыз егінді қылып, егіндеріміз жеміс қылып, көрген күндерімізді алда көретін күндерімізді жарық етуге нәсіп етіп. Рабинна тина фидан хасанат япла ахирет хасанат акинна газабна бирахматика аллаху акбар.